Бүгін түнде Новосібірде ірі жол көлік апаты тіркеліп, 5 адам қаза тапты, оның біреуі бала. Семейден Томскіге бет алған автобус жарты жолда КамАЗ-бен соқтығысып, аударылып, жана бастаған. Апатқа ұшыраған автобус ішінде 10 қазақстандық болды. Олардың барлығы аман сау. Тек Дмитрий Прискуриков деген жерлесіміз миы шайқалған деген диагнозбен Томскінің облыстық ауруханасына жеткізілді. Бұл туралы бүгін Сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Ильяс Омаров айтты. Сондай-ақ Түркияда көлік қағып кеткен 17 жасар қазақ қызының мәйіті бүгін ертең елге жеткізілуі керек. Ал Камбоджаға қыдырып барып, абайсызда баспалдақтан құлап, басынан жарақат алған Лариса Шамова әлі есін жиған жоқ. Камбоджа ауруханасында жатыр. Ал еліміздің сыртқы істер ведомствосы азаматтарға шетелге шықпас бұрын сақтық шаралары туралы мұқият ойлануға кеңес береді. Шетелге қыдырушыларға айтарымыз, кездейсоқ жағдай болып қалса, өзіңізге қол ұшын бере алатын сақтандыру компаниясын таңдаңыз. Әрине, шетелдегі елшіліктер сізге көмек береді, алайда уақытылы жетеді деп айта алмаймын. Сондай-ақ сыртқы істер министрлігінің баспасөз қызметінің жетекшісі Ильяс Омаров Австрияда бой тасалап жүрген Рахат Алиевке қатысты министрліктің ұстанымын жеткізді. Оның айтуынша, дипломатиялық корпус Алиевтің қылмысын дәлелдейтін айғақтарды Австрияның құзырлы органдарға табыстауға дайын. Алиевке өте ауыр қылмыс үшін іздеу салынды. Мұнда ешқандай саяси астар жоқ. Алиев құрған қылмыстық топтың Темір Алиев пен Хасеновтың өліміне тікелей қатысы бар екенін дәлелдейтін бұлтартпас айғақтар жинақталды.